Бірер минуттан соң Астанадағы тәуелсіздік сарайында Нұротан партиясының кезектен тыс 17-ші съезі басталмақ. Осыған орай еліміздің әр қиырынан топ-топ делегация мен жүздеген құрметті қонақтар ағылып келді. Олар әрбір облыс пен ауыл аймақ халқының мақсат мұратын айқындап, айтар тілегін тыңдап, Нұротан партиясының съезіне келген жауапты азаматтар, партияның өңірдегі мүшелері. Ал алдағы сағаттарда жетекші ұйымның сайлауалды бағдарламасы мен парламент мәжілісі депутаттарының сайлауына қатысты партиялық тізімі жарияланады деп күтілуде. Осы шараның бел ортасында жүрген біздің тілшіміз Кәусар Айыпберген қызы қазір тікелей байланысқа шыққалы тұр. Қайырлы күн, Кәусар. Осы сәтте көрермен қауымға айтар қандай ақпараттарыңыз бар? Рахмет, Марал. Дәл қазір мен тарихи тағылымы мол жас мемлекетіміздің адуынды адамына қарқын қосатын шараның бел ортасында тұрмын. Санаулы сәттен соң дәл осы залда Қазақстан Республикасының президенті Нұротан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев партияның кезектен тыс 17-ші съезін ашады деп жоспарланған. Маңызды орасан бұл жиынға қатысу үшін мына сарайға жиналған қонақтар саны 2000-нан астам адам жиналған. Оның ішінде ел тізгінін ұстайтын сақа саясаткерлер мен қоғам қайраткерлері, өнер майталмандары, зиялы қауым өкілдерін байқадық. Әзірге бізге белгілісі съезд барысында партия мүшелері парламент мәжілісінің сайлауына жаңа бағдарлама жасап, бұл науқанға қатысатын депутаттардың тізімін бекітеді деп жоспарланған. Нұротан ұлттық партиясы ерік жігердің партиясы. Сол себепті ол қоғамның барлық топтарын біріктіре отырып, халықты жалпы ұлттық міндеттерді шешуге жұмылдыра алады. Кез келген сұранысқа жедел үн қататын топтастырушы партиядан күтетін үміт зор. Оны съезге қатысушылардың да бәрі жақсы біледі. Солардың біріне менің қасымда тұрған Анар Жайылғановаға мен қазір микрофон ұсынбақпын. Анар ханым, сіз партия мүшелігіне кеше ғана өткен екенсіз. Құттықтаймыз. Сіздің таңдауыңыз, бұл партияны таңдауыңызға не себеп болды? Қандай сенім артасыз? Сенім артатын себебім, өйткені Нұротан партиясы біздің қоғамымызда ең басты саяси қуатты күш болып табылады. Сондықтан да Нұротан партиясына қазір елбасымыздың төңірегіне, Нұротан партиясының төңірегіне бүкіл халық болып жұмылып, біз бәріміз бірге болуымыз керек. Өйткені Нұротан партиясының қазіргі осы 17 жылдың ішінде істеп атқан істерінің өзіне қарайтын болсақ, тіпті басқа цифрларды атамағанның өзінде тек қана орташа зейнетақы мөлшерін ғана алатын болсақ, оның өзі осы 17 жылдың ішінде 10 есеге өскен екен. Ендеше Нұротан партиясының халқымыздың экономикалық дамуына да, ең басты халқымыздың әлеуметтік қазіргі жағдайына, одан кейін жалпы біздің жасампаздық партия ретінде өзін өзі танытты осы жылдар ішінде. Және біз тек қана осы өзіміздің ішкі тұрақтылығымызды ғана сақтап қалмай, өйткені біз қазір көп жағдайда экономикалық дағдарыс туралы айтамыз. Бірақ қазіргі жағдайда тек қана экономикалық дағдарыстар туралы айтқан дұрыс емес шығар. Сондай ақ біз барлық мемлекеттер арасында болып жатқан қандай да бір саяси текетірестерді де, одан кейін экстремизм мәселелерінде, миграция мәселелері бойынша болып жатқан қарама қайшылықтарды, осылардың бәрін бірге атап өтуіміз керек. Осы дағдарыстардың әртүрлі жағдайлардың біз осы бүкіл әлемдік, жаһандық дүниенің толыққанды мүшесі болғандықтан Қазақстанымыз осының барлығы біздің елімізге де әсерін тигізбей қоймайды, әсерін тигізіп жатыр. Елбасымыз ол туралы талай айтып жүр. Ендеше біз жалпы халықтық қоғам, еңбек қоғамы ретінде осы партиямыздың төңірегіне топтаса отырып, осы саяси күшті пайдалана отырып, елімізді ары қарай дамытуға. Өйткені неге Нұротан партиясы? Өйткені Нұротан партиясы ғана өзіне осы еліміздің болашағы үшін барлық жүкті, жауапкершілікті өзіне алып отыр. Рахмет, кешіріңіз, біздің уақытымыз шектеулі. Рахмет, Анар ханым, сізбен біздің үмітіміз ақталады деген сенімдемін. Бірер сәттен кейін бірлік, тұрақтылық, жасампаздық деген ұранды жалау еткен бұл съезд қазақстандықтарды бірлікке шақыруға үндейтіні анық. Бүгінгі бекітілетін бағдарлама дағдарыстан даурықпай шығып, экономиканы қуаттандыруға пәрмен береді. Олай болса, еліміз үшін елеулі оқиғадан көз жазып қалмаңыздар, ағайын. 24 кезек арнасы әр жарты сағат сайын сіздерге тұшымды тың ақпараттарды таратып отырмақ. Марал, мен сөз тізгінін өзіңізге қайтардым. Рахмет, Кәусар. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз.